Ақшам шерифлеріңіз қайырлы olsun. Бүгін декабрьнің 15-ші ве Қырым ишғалінің 1022 күні. Шымдыки заман эфирімізде бойле хаберлер. Қырымда невбеттіки тінтүвлер. Алексей Навальный Қырымда да бір референдум кечірілмесіні естей. Менімчесіне Қырым меселесіні тек референдум чезе біле. Киевде Алеппо дестігіне акция кечірілді. Күмсияз барларда ятқан қадын ве балаларының беденлеріні топламай. Қырымда невбеттіки яқалавлар ишғалителген Ахмежітте привоз базарында Русия полициясы славян қияфетіне ошамаған ве Украина паспортларыны елде еткен инсанларыны яқалай. Адвокаты Эмиль Курбединовның фікірінже яқаланғанлар ихтимал экстремизммен күреш меркезіне алып барып, пармақ излері алынажақтыр. Курбединовның шандырғанына көре, бойле операциялар мақсус инсанларыны қорқызмақ үшін өткеріле. En azdan 5 insan yakalandı. Lakin onların şahısları da belli değil. Men bilesem onlarını ekstremizmge karşı merkezge alıp kettiler. Anda ise soruşturacaklar, DNK ve parmak izlerini alacaktırlar. Meclis reisinin muavini Ахтем Чигозның давайшында фото малюматларыны көзден кечірмеге башладылар. Адвокат Николай Полозов анда рус журналистіні көрген. Полозов журналисті 2014-сі февральның 26-сында митингте олып өз фоторесімлерінің берілмесіне үмітеті. Чигоз Қырым Юхары Шурасы огүндеки митингнің тешкілетшісі оларақ макюметілі. Сувдақлы 4 давасының адвокаты ишғалжы махкемесінің қарарыны инсан ақлары бойынша Авропа махкемесіне шикает йолай жақыла. Ишғалжылерінің юхары махкемесі шикаетіні редеткендір, ләкин Энвер Чавуш Ситмемет Ситумеровге ұқықсыз митингнің тешкіл еткенлері наразылықта иштрақ етме маддесіне денештірілгендір. Яни Джезалав 20.000 рубледен 10.000 рублеге қадар түшті. Адвокат Александр Попков махкемеге Русия қанунларында автоюруш митинг оларақ сайылмағаныны избат еткен. 2016 сенесі 18 майыс күні сувдақлы Қырым-татар фальджелері арабаларда қара шеретлі Қырым-татар милли байрақларынан юруш тешкелеткенділер. Махкеме өз қарарыны денештергені үшін мен асыл да шаштым. Аменді пикет деп юрушыны таный. Олар шуны көрсетелер ки, Қырым-татар фальджелеріні жазаламақ керек. Себеп оларға керекмей. Ләкин біз бұл қарарнен разыды келмес. Чүнки о Авропа инсан ақлары конвенциясына қаршы чықа. Қырым қаранлықта наразылыққа басқы. Угук коройчу Amnesty International тәшкилаты ишғал алтындаки Қырымда инсан ақларының бозылулары бойынша марузаны тақдим еткендір. Угук коройчаларының қайдеткеніне көре истиләчілерінің эсас құрбанлары Қырым татарлары ве мусульман олған славянлар. Репрессиялар Қырымда Русия саясетінен наразылық көстергенлеріне кечірелер. Олардан эксиреті СИЗОда болынмақталар. Русия акиметі Қырымда Ахтем Чигозны махкүм етіп, оның адалетлі махкемесіне ақ ұқықны бозмақта. Сорғы сізлер Ахтем Чигозны февральның 26-сында көрдіңізмі деп екінлене. Бізлер шатының сорғысыны дінледік. Кімсе оны көрмеген таныш дегіл, атташа толарақ желп етмесінден евел бұ инсанны білмейділер. Бізлер анда амелиятқа мұқтач Николай Семенанин лаф еттік. О келерден ве топланған параларының алмасындан норм етілді. Она апыз жезасы белгілене біле. Нетижелер аслы тесселі бермегенлеріндендір. Вазиет эпфеналаша. Фарқлы фікір юрсетув тешібіслері шиддетлі шеклінде бастырылажағы бессебелі. Марузада икей еткенлер акимет тарафындан Қырымда яны сияси ақиқатнен разы олмағанларға қаршы en şiddetli şekilde bakılmasının misalleridir. Moskva şehir mahkemesi Ukrayna jurnalisti Roman Sushchenko'ga apыс mudetini devam ettiler. Lefortovo mahkemesinin kararının Sushchenko yanvarının 30'una kadar apıste kalacak. Onu sentyabrının 30'unda Moskvada yakalanganlar. Октябрьның 7-сінде Русия ФСБ хадимлері Сущенко Украина Мудафа назерлігінің разведканың баш идаресінің хадимі олғанында қабатлады. Ләкин Украина бұл мәліматыны таздықламай. Постановление Лефортовского районного суда города Москвы 28 ноября 2016 года о продление срока
содержание под стражей обвиняемому Ущенко Роману Владимировичу оставить без изменения. Истеле алтында болынған Ақиярда геже вақтында асфальт қойыла. Суыққа бақмадан Ақияр шерінің коммуналь қызметшілері өз боржыны еріне кетірмеге девам етелер. Шер сакені интернет ағыларында оның фікіріне көре ағыр ве манасы солған ішіні көстерген видеоны дәржеткен. 13 декабря 2016 года, 23:29, город Севастополь. На улице -7. Наши шикарные службы работают полную ночь. Как в -7 можно ложить асфальт? Алексей Навальный Қырым меселесінің насыл чезежігіні Эхо Москвы мұқберлеріне білдірді. Оның нишандырғанына көре, бұл суалге жевабыны Қырым сакенлерінден сорамақ керектір. Бөлелікнен Навальный Ярмадада Керчек манада референдум тәшкіл етечек ола. Кеченлерде Русияның ең парлақ мұхалиф сәсетчілерінден бірі Алексей Навальный 2018 сене Русия президенті салевларында ось намзетіні қойжағыны хабер еткендір. Не существует никакого другого варианта. Менімчесіне Қырым меселесіні тек референдум чезе біле. Башқа чареміз yok. Илкі веля Қырым сакенлерінің истеклеріні огреніп, соңра есе невбетеки вазифелерге кечмек керектір. Честный, свободный референдум. Радио Свобода мұхберлері Москва соғықларына чықып, Навальный президент намзета ақында руселерінің фікірлеріні огренділер. Думаю, что скорее нет, чем да. Из того, что Мен я білесем мен видел, оңа қол тұтмам. Еминім, достаточно Навальный популистские популист. предложения, в основном, скорее, чем конкретика какая-то, которая действительно может сработать. Мен асыл да білмем, он насыл инсан оғанны. В принципе, наверное, да. Белким Навальный үшін рей бережем. Альтернатива керек. Саясетіміз инкишаф етмей. Менімже әршейіні қыбырдатмақ керек. Разворошить это гнездо. Хоть как-то, хоть немножко. Я вообще вряд ли буду голосовать. Мен сайлавларға асыл да бармайжам. Менімжесіне Русиядеки сайлавлары намыслы олмас. В принципе. Мен саясетнен уғрашмайым. Мен исе Навальныйге қол тұтажам. Америкада Трампны сайладылар, бізде артта қалмайық. Владимир Путин Вере Ердоған телефон вастасы иле Алеппадаки меселесіні музакире еттілер. Түркия шішлері Назира Мевлют Чавушоғлы атеш тоқтатылмасыны, анлашмасының бозылмасыны Башар Асадының режиміні қабатлай. Анкара Алеппаға ичтимai ярдым ве тынчылық етішмесі бойынша чалыша. Назирның нишандырғанына көре, Түркия елбашчылары Сүрия меселесінен оғрашып, чешіт музакирелер кечіре. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde bizzat kendisinin özellikle de birçok liderle ve özellikle Putin'le yaptığı telefon görüşmeleri, bizim yine Dışişleri Bakanlarıyla yaptığımız görüşmeler, fikirdaş ülkeler kapsamındaki toplantılar, İran'la Rusya'yla ikili görüşmelerimiz. Қан алтындaki oyuncaklarının Suriye bombardımanının akıbetlerinin foto resimleri. Киев шерінде фальжилер Русия елчілік бинасы өгіне наразылық акцияен чықтылар. Олар Путинден Алеппаға қаршы ава ұрышларының тоқтатылмасыны талап етеділер. Бүгін Украинада Русия елчіханесінің қорасы бөйле көрінішті. Бұл фоторесімлеріні өзінен Суриеде, айрыжа Алеппада Асад ве Русияның режиміне қаршы чыққан фалиетчілер кетірді. Зараз в Алеппо повстанці буквально лишилися на кількох квадратних кілометрах, і там в оточенні перебуває за різними оцінками від 50 до 100 тисяч мирних жителів. Вони благають про допомогу. Elçixani yanında kanını aksetken kırmızı boyal oyuncaklar çünkü jen kurbanları balalar oldu. Aksiyaga Muhammed de keldi. Oyundu 20 yıl devamında Ukraynada yaşay, Suriye'de onun tuğanları ve dostları kaldı.
Бүгін азбарларда қадын ве балаларының беденлеріні топлап оламаймыз. Мұнда келіп бұл саясетінің тоқтатылмасыны талап етеміз. Мемлекетінің виран етмеге етер. Сурия балаларыны өлдіруіні ве силя сатывыны тоқтатыңыз. Воздухофлотская соқағында бина огünde 100-ге якын инсан топлашты. Қолларында Путинге женкіні бітірмесінен бағлы мураджат yazılған плакатлар туталар. Suriyede insanlarını binlerden öldürüyorlar. Bu cinayette Rusya ve Asad'ın rejimi kabahatlı. Asad öz sekinlerini yok etti. Putin ise ona yardım etti. Ukrayna Rusya agresiyasının kurbanıdır. Suriye'de aynı vaziyette. Şimdi iki diktatör bütün milletini yok ettiler. Один диктатор допомагає іншому винищувати власний народ. Bununla beraber falciler Ukrayna hakimiyetine müracaat ettiler. Olar Suriye halkına destek göstermek ve Asad'ın Putin'in siyasetini takbih etmeye çağırdılar. Bundan da gayrı Rusya Federasyasına karşı koşma sanksiyalar көрсетілгенini isteyler. Natalka Kalinka, Hasan Eminov, Zaman, ATR. Америка Қошма штатларының департаменті өз ватандашларыны Донбасс ве işgal olunған Қырым топрақларына сеят етмемелеріне тенбеледі. Девлет департаментінің қайдеткеніне көре, бұл топрақлар Русия дестегінен сепаратистлер алтында болмақталар. Топрақларының бір чоқ ерлерінде миналар сақлана, атеш açmaları тоқтатмадан девам етмекте. Бұның себебінден 9000-ден зияды инсан елі қолды. Территория Крым адлы матбуат аналитика мечмуасы Киевде тақдим етілді. Тезден Украинада мечмуа электрон вене шыр шеклінде чыққажақ. Оның сайфелерінде işgal етілген Қырымдаки бүгінки қанун бозылулары açıklanacaqtır. Чешет халқара көрішівлерде Қырым меселесі ақында да чоқ малюмат огренмек үшін бұл мечмуа дипломатларға ярдым ете біле. Українські дипломати за кордоном. Bütün Ukrayn diplomatları ve memleketimizde akreditatsiyadan geçken diğer diplomatlar bu mecmuana daim alacaklar. Bu teşebbüs pek mühimdir. Bütün dünya topluluğunun esas meselelerinden biri Kırım'dır. Қырым музейлерінден скит алтыны қайтарылған сон Украина Milli Тарих музейінде ерлештірілежектір. Амстердамдаки меморий махкеме артефактларыны Киевге қайтарылмасынен бағлы қарар қабыл еткендір. С обкладанной золотой пихом меча. Это 4-го, скифский, 4-го столетия до нашей. Бұл экспонатлар скиф алтынен бирабер 2014 сенесі Авропада кешірілген сергіде көстерілген екен. Бір елдан сон бір қысмы Киевге қайтаралды. Қырым экспонатлары есе Амстердамда қалғандыр. Русия Қырымны işgal еткен сон скиф алтыны музей мағазында сақланылайды. 2 ел девам еткен давадан сон округ меморий махкемесі қарар шығарды. Девлетнің меморий мирасы Украинаға қайтмақ керек. Біздер хусусан бөлек қарарны чықажағыны беклейдік. Оларны кетірген сон біздер яқшы еті бақарымыз. Реставрация керек олса, оны япажақ мультихатсыларымыз да бар. Қырым скиф алтыны Украинаға қайтарылған сон Milli тарихи музейінде ерлештіречеклер. Артефактлар бір елдан сон алмаға көзде тұталар. Бұл 500 экспонат оларны сақламақ керек. Біздің мақсадымыз Амстердамда олған сергіні енді мұнда Украинада тешкіл етмектен бар еттір. Сергі бір күн яда бір ай, яда бір ел девам етмейчек. Бір чоқ инсанлар оны бақып шыққанына істейміз. Музей хадимлерінің айтқанларына көре, экспонатларына скиф алтыны айтмаға янлыштыр. Чүнкі анда алтын ве скифнен бирабер антик гун ве год хазинелері де бар. Қырым музейінден алынған экспонатлар бұл бақшы сарайдан керечтен алынған эшялардыр. Олар арасында сармат алтыны, антик девірден сақланып қалған эшялар да мевчуд. Бұл экспонатлар Қарадеңіз этрafында тапылғандыр. Украина 2 ел девамында музейлерде сақланған экспонатлар үшін 111 000 евро төлемек керек. Эльвина Сидбулаева, Ислам Пинка, Zaman, ATR. 17 ел әвелсі білі ұғық қорайжы Алим Ве Нобель мүкефатының лауреті Александр Сахаров әлі қолды.
О Совет Бірлігінде демократик әрекетінің илхамландырыcısı еді ве милли күреште Крым татарларына қол тұтып келген инсандар. Бүгін Украина милли филармониясында Андрей Сахаровның хатырасына бағышланған концерт кечірілді. Дмитриевич был честью, совестью той эпохи, в которой мы жили. Этот человек был не только ученый, но и правозащитник. Одним из своих главных целей была защита прав человека. И в советское время, рискуя своей свободой, своей жизнью, он защищал других. Мы общались, я с ним был знаком, я бывал у него дома. И я даже не знаю, гордиться этим нет, но я сделал последнюю прижизненную фотографию Андрея Дмитриевича. Примерно за неделю до его смерти. Бұл бізім соңки хаберіміз еді, АТР-ден айрылмаңыз, көрішмек үзре.